Selametlerimi görümündür. Bugün sizlerimin Luna 2012 filmini şovluca sayımız. Жақын болашақта пайдалы қазбалар таусылып, жер бетінің күш қуатының көп бөлігі айда орналасқан энергия құрылғылары қамтамасыздандырады. Харвестер деп аталатын автомат модульдері айдың артқы бөлігінде жердің 70% энергиямен қамтамасыздандыруға қабілетті термоядерлік күш қуатын жасап өндіреді. Басты кейіпкер осындағы құрылғыларға қарап, жөндеп тұру үшін 3 жылға келісімге отырған астронавт. Ол халық, бөтен адамдар жоқ айда өмір сүретін жалғыз адам. Ол тек біреумен ғана тікелей сөйлесе алады. Бірақ ол Герти есімді робот. Жердегі штаппен тікелей хабарласа алмайды. Олардан келетін және оларға баратын хабар кешігумен барып тұрады. Оның басты жұмысы айда өндіретін энергия ресурстарын жер бетіне жіберіп тұру. Ара-арасында оған отбасынан видео жазбалар келіп тұрады. Оның бір қызы мен әйелі бар. Сэм оларды сағынып, үйіне тезірек оралғысы келеді. Ал Герти екеуінің арасындағы әңгімесінен оның үйіне оралуына 2 апта ғана қалғанын түсінеміз. Бос уақытында ол миниатюрлі үйшіктер салып, гүлдерге қарап, кино қарағанды ұнатады. Жалғыз өмір сүру оған негативті әсер етеді. Өйткені кейде ол елестер көреді. Соның кесірінен бір күні сыртқа шыққанда түсініксіз елес байқап қалады. Оған қатты мән бере жолға қарауды ұмытып кетеді. Кішкене аварияға тап болады. Авария кезінде Сэм есінен танып қалады, бірақ изоляторда қайта оянады. Ал роботқа не болғаны есіне жоқ екенін жеткізеді. Авариядан соң Сэм қатты әлсіреп, аяғына зорға тұрады. Осы арада ол роботтың центрмен тікелей эфирде сөйлесіп тұрғанын байқап қалады. Тығылып тұрып сөздерін естиді. Робот оны оянды деп ойламай қалса керек. Дереу видео чатты өшіріп, Сэмге назар аударады. Сэм одан кіммен сөйлесіп жатқанын сұрағанда, робот басқа тақырыпты қозғап жібереді. Робот Сэмге оның көп нәрсені ұмытуы авария кезінде алған ми шайқалуына байланысты болуы мүмкін деп айтады. Және де толық ауып кетпегенше харвестерлердің жұмысын тоқтата тұру керек деген бұйрық алдым дейді. Бір күннен кейін Сэм толық аяғына тұрады. Бұрынғы өндіріс машинасы толығымен істен шыққанын байқап, Гертиге оның бас штабқа хабарлау қажет екендігін айтады. Сэм көліктің бұзылған жерін көргісі келеді, бірақ робот уайымдама, оны центрге өзім хабарлаймын деп айтады. Түнде Сэм ұйықтап жатқанда көрпенің астынан құтқар деп жатқандай өзін көреді. Центр оған дәл қазір денсаулығы әлсіз жағдайда сыртқа шығып риске барудың керегі жоқ екендігін айтады. Олар әңгімені шұғыл топ жіберіп, харвестерді қайта қалпына келтіреміз деген сөзбен аяқтайды. Герти жоғарыдан оны сыртқа шығармасын деген бұйрық алдым деп айтады. Бірақ Сэм роботты тыңдамай, жасырын түрде станцияның қаптауларының бірін тесіп, уақытша төтенше жағдай тудырады. Гертиді әйтеуір алдап сулап, сыртқа шығу жолын табады. Машинаға мініп, бұзылған харвестерге келіп, ішіне көз жүгіртеді. Ақыры ашады, ішіне түседі. Осы жерде таң қаларлық жайтты білеміз. Бұзылған харвестер ішінде талып, яда өлі жатқан космонавтты тауып алады. Жаймен келіп, кім екенін білгісі келеді. Тірі екенін белгісіз жағдайда тез арада оны станцияға алып келеді. Үрейлі дауыспен Гертиге оны сырттан тауып алдым деп, жайтты түсінбей, бұл кім деп сұрайды. Ал кейіпкер оянғанда, оның дәл сол Сэмнің өзі екендігін аңғарамыз. Сол сәтте оны робот күтіп отырып, одан өзін қалай сезім жатқанын сұрайды. Ал оның қасында өзін танытқысы келмегендей көзілдірік тағып алып егізі жүреді. Ұйқылы ояу халде ол Гертиден бөлмеде бізден басқа кім бар деп сұрап көзін ашып егізін көреді. Оны көріп шаршағаннан немесе таң қалғаннан қайтадан талып қалады. Келесі сценада оның әйелі жіберген видео хатын көріп отырады. Әйтсе де бұл жолы оның көзінен сағыныштан гөрі түсінбеушілік сезімін байқаймыз. Келесі күні бірінші Сэм оянады. Екінші Сэмді көріп, жайттың мәнін толық аңғармай, Гертиден анау кім, неліктен маған ұқсас деп сұрайды. Робот ол өзі екендігін айтқанда, есінен адастын деп ойлап, жылай бастайды. Робот оған Сэндерге сені құтқару үшін тірі қалғаныңды хабарламадым деп шығады. Екі Сэм ақырын сөйлесуге көшеді. Екеуі бір-бірін клонсын деп айыптаса да, өздерін бір қалыпты ұстап жүреді. Бірінші Сэм моральді түрде шаршап, жалғыздық сезім жүргенін айтады. Олар тіпті теннис ойнай бастайды. Әйелдері Тесс пен қыздары Ив жайлы да сөз қозғайды. Осы арада орталықтан видео жазба келеді. 14 сағат ішінде көмекке шұғыл топ жібереміз дейді. Қала макетінің олардан да бұрын болғандығына назар аудара, екіншісі бәлкім станцияның белгісіз бір жерінде басқа да клондар бар болуы деген ойға келеді. Компанияға жыл сайын ақша құртып, жұмысқа адамдар жібергенше клондарды қолдану оңай емес пе деген ой тастайды. Екіншісі Сэм бірінші Сэмге қарағанда табандылық көрсетіп,
басқа клондар жатқан жерді міндетті түрде тапқысы келеді. Сөйтіп, екіншісі іске кірсе кетеді. Станцияның күдікті деген жерлерінің барлығын ақтара бастайды. Дегенмен еш нәрсе таба алмайды. Қапаланып, бірінші сенің сүйікті хобби макеттен жасалған үйді төңкеріп, тексергісі келеді. Алайда біріншісі оған қарсы болып, екеуі ерегісіп алады. Екіншісі ақыры дегеніне жетіп, макетті төңкеріп, ақтарып жатқанда бірінші Сэмнің мұрнынан тоқтамай қан аға бастайды. Мұрнынан қан ағу тоқтап, Сэм роботқа барып шағымдана бастайды. Оған әйелі оны жарты жыл бұрын тастап кеткендігін айтады. Тестке жіберген қаншама видео жазбаларым жетті ме деп сауал қояды. Сэмнің өкінішіне орай робот оған шындықты айтады. Ол шынымен де клон, ал оның әйелі мен қызы шынайы Сэм Беллдің жадынан алынған имплантант қана болып шығады. Оның өмірі тек қана иллюзия екенін түсіне қатты қапаланады. Сэм үшін өмір мәнісі кетіп, бәрібір болып қалады. Ал екіншісі оған Гертиді центрмен жазба арқылы емес, тікелей хабарласқанын көріп, бізді жермен әдейі байланыстырмай жатыр дейді. Барлық жайды түсіну үшін екеуі сыртқа шығады. Станциядан айтарлықтай алыс қашықтыққа кетіп қалады. Кенеттен біреу бір нәрсе көреді. Бұл олар бұрын соңды көрмеген үшінші станция. Екіншісі Сэмді станция табады. Ол антеннасы бар ұзын мұнара. Сол жерде екеуі көріп тұрғандары жермен тікелей байланысты бөгеуші мұнара екендігін аңғарады. Күтпеген жерден бірінші Сэмнің ауруы одан сайын қозып қан құса бастайды. Станцияға оралуды шешеді. Онда ол тоқтамай қан құсады. Онымен бір нәрсенің дұрыс емес екендігін анық бола бастайды. Тіпті түстері түсіп кетеді. Неге менімен бұндай нәрсе болып жатыр деп компьютерді ақтармақ болады. Бірақ оның паролін таба алмайды. Күтпеген жерден оған көмекке Герти келеді. Компьютерді ашып береді. Компьютерден ол үрей тудыратын нәрсе көреді. Онда сақталған видео жазбаларда Сэмнен бұрынғы клондарды шаштарының түсіп жатқанына шағымданып жатқанын көреміз. Ал бір сценада үйге оралуға дейінгі уақыт келгенше ұйықтауға болатын капсулаға жатып жатқанын тамашалаймыз. Барған сайын өзінің ескірген, әбіржіген, шашы түсіп қалған бұрынғы саны жоқ нұсқаларын көре бастайды. Көп жағдайда олардың оқиғасы капсулаға жатумен аяқталатын тәрізді. Кейін бұл бөлме клондарды алдап жатқызып, өлтіретін капсула екендігі белгілі болады. Төтенше топтың келуіне 9 сағат қалды. Ал Сэм сол арада капсулаға келеді. Капсуланы тексеріп көріп жатқан сәтте экраннан бір еркек сыпайы түрде терең демалып жатыңыз деп сұрайды. Еркек оған 300 мәрте естіген, бірақ енді сандырақ қайналған әңгімелерді қайталап, аяғында оған үйіне сәтті оралуды тілейді. Кенеттен ол бірінші Сэм іздеп, бірақ таба алмаған құпия клондарды ұстау орны осында болар деп капсуланың жан жағын тексере бастайды. Әйтеуір итшілеп жүріп, капсуланың маңынан бір нәрсе тапқандай болып, құрал жабдықтарды алып келіп, ақыры оны ашады. Сол уақытта екінші Сэм де келіп, базаның айналасы толығымен мұнарамен қоршалғандығын айтады. Ал бірінші Сэм оған ол әптен іздеген құпия орынды таптым деп жаңалықты айтады. Екеуі сол жерге келіп балта тастағанда ол жердің терең екендігі белгілі болады. Бірінші Сэм ол жерге түскенде оның асты үлкен бір дәліз болып шығады. Жан жақтарына назар аудары, өздері сезгендей бұл жер клондардың жататын жері болып шығады. Шынымен де оның біреуін ашып қараса, Сэмнің су жаңа клондарының бірі жатыр. Онда олардың әлі қанша клондар жатқанын ойлауының өзі қорқынышты. Фильм басында кейіпкерлерде адами эмоциялар болса, қазір оларды ешнәрсе таң қалдыра алмайтындай болып көрінеді. Кейін ноутбук тәрізді құрылғыны алып, бірінші Сэм жерге сигнал ұстауға болатын аймаққа келіп, ноутбук арқылы байланысқа шыққысы келеді. Байланысқа бойжеткен қыз шығады. Әйелі Тесс Беллмен сөйлескісі келетінін айтқанда, ол бірнеше жыл бұрын қайтыс болды деп айтады. Ал бойжеткен қыз, мен оның қызымын дегенде, Сэм ол өзінің жадында болса да, қызы Иф екендігін түсінеді. Қызын көріп, көзінде жылу пайда болған Сэм, анасы қалай дүниеден өтті деп сұрағанда, қыз кенеттен үйде жүрген әкесін шақырады. Ол уайымдағаннан ба, немесе шынайы Сэмді көруден қорыққаннан ба, ноутбукты бірден жауып тастайды. Басына түскен ауыр ақиқатты түсініп, шыдай алмай жылай бастайды. Әлбетте, оны өзінің пайдасы үшін қолданып, жалған өмір сыйлап, айда бір өзін тастап кеткен жанның жалғыздығын түсінбеу мүмкін емес. Қолдану мерзімі ескіріп, шіріп жатқан Сэм базаға оралып, бізге жіберген топты екеумізді бірге көрсе, тірі қалдырмайды. Сен жерге оралуын керек деген ұсыныс тастайды. Сэмді төсекке жатқызып, оның қолданған ноутбугін алып, қызы екеу арасындағы жазбаны көріп, ойланып қалады. Сэмді аяп кетеді. Гертиге келіп, төменге қоймадан екеуміз жайлы білмес үшін тағы бір клон тірілту керек деп айтады. Сөйтіп, роботты пайдаланып, үшінші Сэмді тірілтеді.
Екіншісі, шұғыл топ келгенде авария болған машинадан өлі Сэмді тауып алулары қажет деп айтады. Одан кейін құтқарушылар келмей тұрып-ақ жерге ұшып кетеміз деп пландастырады. Ұшатын капсулаға келіп, оны анықтап көреді. Әптен ойланып, Сэм 3-ші Сэмді өлтірмей-ақ мен ұшпай осында қала саламын деп шешеді. Сөйтіп, 2-ші Сэм оны бұрын тауып алған орнына қайта алып барады. Екеуі соңғы рет әңгімелесіп, кезінде тестті қалай кездестіргендер жайлы жылы әңгіме жүргізеді. Осы әңгімеден кейін егіз көзін жұмады. Оны бозылған машинаға алып барып салады. Бауыр басып қалған досын айырып, көңілсіз күйде станцияға оралады. Шұғыл топтың келуіне кішкене қалғанда Сэм кетуге дайындала бастайды. Герти оның жадында сақталған видеоларды шұғыл топ біліп қоймасын деп, Сэмге оны өшірсең болады дейді. Сол арада 3-ші Сэм өзіне келе бастайды. Топтың келуіне 24 минут қалды. Сэм осы уақыт бойы өзіне адал қызмет еткен Гертидің жүйесін қайта жүктеуге қойып, онымен де қоштасады. Герти уақытша өшеді, ал Сэм келген топты көріп асыға түседі. Капсулаға жатады. Бірақ кенеттен одан шығып, аяқталмай қалған бір ісі бар екенін есіне түсіп, оны аяқтап қайтадан жатады. Дәл сол кезде шұғыл топта келіп ішке кіреді. Бірақ олар енді су жаңа клонды ғана кездестіреді. Осылайша Сэм ақыры капсуламен айдан ұшып кетеді. Осы сәтте біз өліп қалды деп санаған Сэм машинадан 2-ші Сэмнің ұшқанын көзімен шығарып салады. Өздерінің ниеттерін білдіргендей 1-ші Сэмге шұғыл топ қарумен келеді. Бірақ олардың қуанышына, біздің өкінішімізге ол қайтыс болады. Ал Сэмнің капсуласы айдан сәтті шығып үлгереді. Оның ішінде үміт пен қуанышқа толы Сэм. Келесі сценада Сэмнің не үшін кетер кезде капсуладан шыққанын түсінеміз. Ол Харвистерді бөгеттеуші антенналарды құлатуға бағыттап жіберген екен. Соңғы сценада жаңалықтардан Сэм адамзатқа барлық шындықты айтып бергенін естейміз.